Біз қазір өзіміздің жұмыс кітаптарымызды жасауға дайынбыз. Тәжірибе жаттығу ретінде офис жұмысшысының бір күндік шығындарын құрайық. Бізге алдымен жаңа жұмыс кітабы қажет болады. Мұны істеу үшін біз таспадағы файл қойындысына келіп, панельдегі создать батырмасын басып, пустая книга, бос жұмыс кітабын таңдаймыз. Қазір бізде жұмыс кітабы бар. Не істеп жатқанымызды көру үшін парақты үлкейтейік. Мен масштабтау жүгірткісіне келіп, плюс түймесін бірнеше рет басамын. Сіз бірінші A1 ұяшығының айналасы жасылға боянғанын байқайсыз. Бұл белсенді ұяшықты білдіреді. Демек біз оған тікелей теруді бастай аламыз. Мен мына жерге шығындар деп теремін. Енді мен тышқанды келесі ұяшыққа басып кетуімен болатын еді, бірақ Excelде оң жақтағы ұяшыққа өту үшін Tab пернесін басқан дұрыс. Немесе төмендегі ұяшыққа өту үшін Enter пернесін басыңыз. Бұл ұяшықтағы өзгерісті сақтайды және сізді бір ұяшыққа жылжытады. Мен тағы төмен түсу үшін Enter пернесін қайта басамын. Келесі енгізетініміз атауы. Енді мен оңға барғым келеді, сондықтан Tab пернесін басамын. Ол оң жақтағы бір ұяшыққа жылжиды. Бұл жерге құны деп теремін және Enter пернесін басамын. Сіз белсенді ұяшық белгісі төмен секіріп, келесі жолдағы бірінші бос ұяшыққа оралғанын байқайсыз. Бұл сіздің деректеріңізді енгізуді өте жылдам және оңай етеді. Бірінші шығын метро билеті болды. Сондықтан біз метро деп теріп, Tab түймесін басамыз. Бұл 100 теңге тұрады. Сондықтан мен жай ғана 100 деп қоямын. Қосымша ондық таңбаларды немесе теңге белгісін қою туралы алаңдаудың қажеті жоқ. Өйткені біз кейінгі видеоларда мұны оңай жасау үшін қандай құралдар пайдалануға болатынын қарастырамыз. Енді Enter түймесін басыңыз. Жақсы. Сонымен қатар кофе сатып алынды. Сондықтан кофені жазып, Tab түймесін басайық. Оның бағасы 1300 теңге тұрады. Содан кейін түскі ас сатып алынды. Құны 2130 теңге болды. Сондай-ақ шырын сатып алынды, бірақ сәлден кейін біз бұл шырынды бүгін емес, кеше болғанын еске түсірдік. Енді бізге ұяшықтан бұл мәнді жою керек. Жою өте оңай. Деректерді алып тастағыңыз келетін ұяшықты немесе ұяшықтарды таңдап, пернетақтадағы Delete пернесін басыңыз. Бұл ұяшықты жоймайды, тек сол ұяшықтың ішіндегісін өшіреді. Назар аударыңыз. Пернетақтадағы Delete түймесін басып, таспадағы удалить құралын пайдалану мүлдем басқаша. Таспадағы удалить іс жүзінде ұяшықты жояды, және бұл сіздің электрондық кестеңіздегі басқа деректердің жылжуына әкелуі мүмкін. Сондықтан ұяшықтың өзін алып тастағыңыз келмесе, оны пайдаланбаңыз. Енді біз аздап қателік жібергенімізді түсіндік. Метрода жүру оған 100 емес 200 теңге тұрды. Өйткені үйге қайтар жолда метроға тағы бір рет отырдық. Ұяшықтағы мәнді ауыстырғыңыз келсе, ұяшықты таңдап, жаңа мәнді теріп өзгерте аласыз. Біз 200-ді теріп Enter пернесін басамыз. Ұяшықтың мазмұнын толық емес, жартылай өзгерткіңіз келсе, ондай жағдайда сізде бірнеше нұсқа бар. Мен мына ұяшықты метроға отыру деп өзгерткім келеді. Өзгерткіңіз келетін ұяшықты басып, содан кейін формула жолағына келіп, формула жолағын басып, өзгерісті тере аласыз. Енді мен оны сақтағым келмейді, сондықтан жай ғана Escape пернесін басамын. Енді отменить пернесін басудың қажеті жоқ, себебі біз Escape пернесін басып өзгерісті жасаған жоқпыз. Келесі ұяшықты өңдеудің тағы бір тәсілі оны 2 рет басу. Менің курсорым қазір ұяшықта жыпылықтап тұрғанын көресіз. Мен өзгерісті тере аламын және қайтадан Enter түймесін басамын. Ал өзгертуді сақтамау үшін Escape пернесін басамын. Келесі нәрсе күнді теру. Мен B1 ұяшығына келемін және 7 айдың 21-і 2024 жыл деп жазамын. Теруді аяқтағаннан кейін Enter түймесін басыңыз. Егер сіз бағанның енін реттегіңіз келсе, баған әріптері бар жоғары жағына жетіңіз. Кішкене бөлетін сызықты табыңыз. Содан кейін басып сүйреңіз. Деректер жиынтығының ортасында бос бағандарды қалдыру өте жаман идея. Сондықтан қажет болса, бағандарыңызды сәл ғана кеңірек етіп жасаңыз. Бағандардың енін реттеудің тағы бір амалы ол сол сызықты 2 рет басу. Бұл сіздің баған еніңізді автоматты түрде ұзартады. Алайда, егер бір ұяшық ішіндегі дерек басқаларға қарағанда тым ұзын болса, баған соншалықты ұзарып кетеді. Енді шығындарымызды аяқтау үшін соңғы бір нәрсе. Біз оларды суммасын есептеуіміз керек. Сондықтан мен B7-ге басамын. Біз таспадағы главная қойындысына келіп, және оң жақта автосум
деп аталатын құралды көреміз. Біз келесі модульде есептеулермен егжей-тегжейлі жұмыс істеуді қарастырамыз. Бірақ егер сізге бірнеше сандарды тез қосу қажет болса, автосум түймесін басуға болады. Мен бастапқыда басқан ұяшықтың үстіндегі барлық сандық мәндер қосылғанын көресіз. Содан кейін Enter пернесін басыңыз. Осылай офис қызметкердің бір күндік шығындары аяқталды. Енді өз шығындарыңызды өзіңіз құрып көріңіз.